Қайырлы күн баршаңызға. Бүгін біз сіздермен бірге пельмен дайындайтын боламыз. Алдымен ыдысымызға ыстық суды құямыз. Тұз салып, сұйық май құйып араластырамыз. Аз-аздан ұн салып, қасықпен араластырып отырамыз. Алдағы уақытта менің каналымда шығатын түрлі жаңа рецепттерді жіберіп алмас үшін арнама тіркеліп, қоңырауша белгісін басып қойыңыздар. Жұмыртқа салып, қаттылау етіп, қамыр илейміз. Иленген қамырымыздың бетін жауып немесе пакетке салып тындырамыз. Сәл тынған соң қамырымызды қайтадан шығарып илеп, бетін жауып қоямыз. Осылай толық тынғанға шейін 2-3 рет илейтін боламыз. Енді салмасын дайындайтын боламыз. Үккіштен өткізілген етімізге туралған бір орташа пияз, тұз және қара бұрышты қосып жақсылап араластырамыз. Тынған қамырымызды жаюға ыңғайлы болу үшін бірнеше бөлікке бөліп, ұн сеуіп, қалыңдығы 2-3 мм етіп жаямыз. Жайылған қамырымызды осындай дөңгелек формамен ойып аламыз. Қамырымызға салмасын салып, пельмендерімізді түйетін боламыз. Бұл қамырмен жұмыс жасау өте ыңғайлы. Артық қалған қамырды мұздатқышқа қатырып қойсаңыздар болады. Шығарып, ертіп, қайтадан пельмен жасай беруге болады. Пельмендерімізді әдемілеп түйіп шықтық, енді пісіретін боламыз. Алдымен суымызды қайнатып аламыз, үстіне сәл сұйық май, дәміне қарай тұз және бір кіші пияз салып араластырып тұрып пельмендерімізді саламыз. Пельмендеріміз қазанның түбіне жабысып қалмас үшін жиі-жиі түгелдей бетіне қалқып шыққанша араластыруды тоқтатпаймыз. Пельмендеріміз толықтай бетіне қалқып шыққан соң қазанның қақпағын жауып, баяу отта 10-12 минут пісіреміз. Арасында беті шикі болып қалмас үшін араластырып тұрамыз. Пельмендеріміз жарылмай әдемі болып пісті, енді сүзіп аламыз. Дайын болған пельмендерге өз қалауларыңызша сары май немесе сметана қоссаңыздар болады. Видео пайдалы болса лайк басып, алдыда видео рецепттерді жіберіп алмас үшін каналға тіркеліп, қоңыраушаны басып қойыңыздар.